Мемлекеттік сатып алу саласында да сыбайлас жемқорлық дерегі азайды. Яғни департамент қызметкерлері жүзеге асырған сатып алудың бірыңғай терезесі атты жүйе жемісін берді. Себебі дәл осындай жүйе арқылы арнайы мониторинг тобы құрылып, бірқатар қылмыстың бетін ашқан нәтижесінде мемлекеттік сатып алуда көтерме баға қойып, қомақты қаржы жымқырғысы келетіндердің арамой іске аспады. Осы 8 айдың өзінде жергілікті бюджет есебінен 1 миллиард теңгеге жуық қаржы үнемделген. Педагогическим колледжем города. Мысалы, Бурабай ауданы Шишинск қаласының жоғарғы педагогикалық колледжді бастапқыда жалпы сомасы 16,5 миллион теңгеге кереуеттер сатып алуды жоспарлаған. Яғни бір кереуеттің бағасы 55 мың теңгеден ұсынған, ал нарықтық құны 29,200 теңгені құрайды. Департамент дер кезінде іске араласып, нәтижесінде 8,7 миллион теңге үнемделіп қалды. Мемлекеттік қызметкер пара алса қайтып қызметін жалғастыра алмасы хақ, дей тұрғанмен қылмыстық істен бөлек тиісті сала мамандары арнайы ұсыныс жасайды. Бұл бағытта осы жылы 20-дан астам кездесу өткізілген, оған 400-ге жуық мемлекеттік қызметкерлер мен түрлі ұйым өкілдері қатысты. По результатам уже рассмотрен. Қаралған ұсыныстардың нәтижелері бойынша 26 лауазымды тұлға, оның ішінде 10 басшы тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 4 адам қызметтен босатылды. Жартысынан көбі сөгіс пен ескерту алды. Заң бәріне орта, қолымен жасағанда мойнымен көтере білу керек. Осы жылы 34 адам жауапкершілікке тартылды. Соның бесеуі облыстық басқармалардың жетекшілері екенін атап өткен жөн. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.